Армысыздар ағайын, тікелей эфирде күн тәртібі хабары және оның жүргізушісі мен Еркін Байғабұлы. Қазір елімізде Малайзия премьер-министрі Ануар Ибрагим Мырза іссапармен жүр. Кешеден бері жоғары деңгейде кездесулер өтті, мемлекет басшысы да қабылдады. Бүгін премьер-министрмен бірге осы екі ел іскерлерінің үлкен дөңгелек үстелі болды. Онда да екі жақты талқыланған мәселелер, алдағы жобалардың нұсқалары пысықталды және бір қатар құжаттарға қол қойылды. Қазақстан мен Малайзия құны $350 миллион болатын жобалар бойынша келісімді бекітті. Біз бүгінгі хабарымызда жалпы енді осы елменен біздің қарым-қатынасымыз қазір қалай өріп жатыр, әрі қарай қалай дамитын болады, сол жөнінде сарапшылармен талқылайтын боламыз. Хабарымызға қатысатын спикерлерімізді таныстыра кетейін. Сапарбай Жобаев экономист, сондай-ақ бізде қонақта Құрманғали Дәркенов, Гумилев атындағы Еуразия ұлттық университетінің профессоры, саясаттанушы. Бізге Zoom арқылы қосылып тұрған Ғали Асқар Сарбаев, Қазақстан Республикасы парламенті сенатының депутаты, тікелей байланыста Zoom арқылы тағы да бізге Қайрат Беков, аймақтық қатынастарды талдау ғылыми зерттеу орталығының сарапшысы да қосылып өзінің пікірімен бөлісетін болады. Сондай-ақ Ерсұлтан Жаңабаев, Қазақ Инвест ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының Орталық Азия елдерімен және Түркиямен ынтымақтастық бөлімінің басшысы да өзінің ой-пікірімен бүгінгі хабарымыздың барысында бөлісетін болады. Қадірменді спикерлер, ең алдымен сіздерге хабарымызға қатысуға келісім бергендеріңіз үшін барша көрермендеріміздің атынан алғысымызды жеткіземіз. Рахмет. Қазір енді осы біздің Малайзия менен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас туралы арнайы дайындаған графикамыз бар еді, соған назар аударсақ, жалпы Қазақстан Малайзияға негізінен мұнай, қара металл, шикізаты, бидай өнімдерін сыртқа шығарып келе жатыр екен. Ал бізге керісінше Малайзиядан Қазақстанға пальма майы, тұрмыстық техника, смартфон мен көліктің қосалқы бөлшектері көп әкелінеді екен. Елімізде малайзиялық 48 компания қазір жұмыс істеп жатыр. 500-ден астам қазақстандық студент Малайзия университеттерінде де білім алып жатыр. Бұл енді ғылым білім саласында да біздің қарым-қатынасымыз бар екендігінің көрсеткіші. Екі елдің азаматтары мен бизнесмендері үшін 30 күндік визасыз режим енгізілген. Бұл енді жалпы біздің бүгінгі осы екі мемлекет арасында қарым-қатынастың қазіргі көрсеткіші осындай. Енді мен алғашқы сұрақ Сапарбайға өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жалпы біз үшін, біздің мемлекетіміз үшін жалпы осы Малайзиямен қарым-қатынасты дамытудың қандай келешектері бар, қандай болашақтар бар, қазіргі байланыстардың деңгейіне қандай баға бересіз? Өте күрделі сұрау, себебі мен есімде 1991 жылы егемендікке шыққанымызда біздің елмен өте қатты қарым-қатынасты жасауға мүдделі елдердің бірі болып осы Малайзия келген еді. Сонда олар ол кезде әлгі Махматқа қарай деген өте күшті мемлекет, өте дамып жатқан мемлекет еді. Экономикалары көтеріліп тұрған, дәуірлеп тұрған кез еді. Сөйтіп біздегі өте үлкен инвестициялық жобаларға инвестиция саламыз, біргелікте жаңа технологияларды артамыз деді де. Бірақ мынау ашығын айту керек, мына географиялық жағдайымыздың алыстауы өте шетті жолы. Мәселен, мен бір мысал айтайын, Малайзиядан келетін тауарлар бізге Санкт-Петербургтен келеді. Білесіз бе соны? Бүтін жер жүзін аралап, корабльде жаңа Петербургқа түседі, Петербургта Москва, сөйтіп Қазақстанға келеді. Осы ұзақтық меніңше арамызды кедергі келтірді көбірек, жаңағы потенциалымызды пайдалануға мүмкіндік бермеді. Кейін әрине басқа да себептер болды. Ал негізінде Малайзия өте қазір күнде де халқы көп, дамыған үлкен мемлекеттердің біреуі. Қазақстанмен егерде біз осы экономикалық байланыстарды дамытатын болсақ, бұл бізге өте үлкен жеңілдіктер, өте үлкен табыстар әкеледі. Ашығын айту керек. Жақсы. Құрманғали мырза, келесі сұрақ өзіңізге. Енді жалпы енді кезінде осы Малайзияны Азиядағы жолбарыстардың бірі дегенде баға берілген болатын. Өйткені экономикалары жақсы деңгейге көтерілді. Шынымен де бастағыда шикізатты өндіріп келе жатқан мемлекет өңдеу өнеркәсібін қолға алып жақсы нәтижелерге, экономикалық көрсеткіштерге қол жеткізгендігі белгілі. Жалпы енді мына оңтүстік Азия, шығыс Азия мемлекеттерінің ішіндегі бір жақсы қарқынды дамып келе жатқан мемлекеттің бірі ғой. Мысалы қазіргі олардың экономикалық жалпы өсімдері сол қалыпта сақталып тұр ма? Қазіргі жағдайлар қандай? Енді қазіргі кезде оңтүстік шығыс Азиядағы мемлекеттердің ішіндегі Малайзия шапшаң дамып жатқан мемлекеттердің бірі. Және біз енді ол жөнінде айтып өттік. Жалпы яғни ғылыми айналымда енді Азия жолбарыстары деген термин қолданылады. Иә. Сол сияқты яғни
Шығыс Азияның, яғни қазір кезеңдегі индустриалды елдерінің бірі ретінде жиі аталып өтеді. Енді Малайзия, яғни Қазақстан несімен қызықтырады, және олардың даму моделінен бізге алатын не бар деген сұрақ туады. Жалпы, яғни Малайзия болтымысы өзінің тәуелсіздігін алғаннан бергі уақытта, оның ішінде мынау 80 жылдардың соңымен 90 жылдардың басынан бастап, олар яғни үш мәселеге ерекше назар аударды. Біріншіден, яғни олар импортты ауыстырды. Бұрын мысал үшін басқа мемлекеттердің импортынан тәуелді болса, енді сол импорт ауыстыра отырып, сол тауарды олар өздері өндірді. Екінші, олар келді, яғни өздерінің енді өткізу рыногын қалыптастыра бастады. Жалпы, яғни ғылыми айналымда Малайзия рыногы деген термин қалыптасты. Яғни Малайзияда не өндіріледі, Малайзия, яғни басқа елдердің неге сұранысы бар, соны зерттеп бастады. Яғни соны өндіруге кірісті. Алыс жақын шетелдердегі мемлекеттердің сұранысын қамтамасыз ете бастады. Сосын одан кейін үшіншіден Малайзия, яғни өздері өткізу рыногын қалыптастыра отырды, енді транзиттік зоналарын қалыптастыра бастады. Яғни олар өздері мысалы үшін Қазақстанға тіке шыға алмайды, яғни басқа мемлекеттер арқылы шығады. Сонда яғни олар өздерінің сол транзиттік зоналарын қалыптастыру арқылы үшінші бір елдерге шықты. Осылай, яғни қазіргі кезде Малайзияның осы даму моделі өте тиімді модель. Әрі бір жағынан айтқанда олар яғни осы өздеріндегі яғни кейбір салалардың даму үшін, қалыптасу үшін яғни экономикалық протекциондыға олар басымдылық берді. Яғни белгілі тауарларды, белгілі өнімді өздері шығара алатын болса, олар сол тауарларды мүмкіндігінше басқа елдерден алмауға тырысты. Бұл яғни біріншіден жаңадан жұмыс орындарын ашты, жаңадан салаларды қалыптастырды, яғни бұл олардың экспорттық потенциалын арттырды. Мысал үшін қазіргі кезде олар яғни Орталық Азияға қызығушылық танытып отыр. Себебі не? Яғни кейбір салалар Қазақстанда қалыптаспаған. Яғни өндірістің салалары. Сондықтан да яғни олар осы салаларды игеру мақсатын қойып отыр. Бұл енді сәл-сәл барсақ, әрірек барсақ. Бұлар яғни қазіргі кезде мынандай модельді ұстанып отыр. Экономиканың алғашқы қалыптасу даму кезеңінде яғни жапондық немесе американдық даму моделінде мынандай ұғым қалыптасты. Сен өндір, оны бәрі алады дейді. Бірінші кезде. Яғни Жапония болсын, ақш болсын, олар не өндірді, әлемнің елдерін бәрі алды. Кейіннен келді, яғни екінші кезең басталды. Яғни сен енді өткізу рыноктарына ғана дайында, соған ғана өткіз. Өйткені яғни сен шығаратын тауарды басқа да шығарады. Өйткені мысал үшін Малайзияның шығаратын тауарын Қытайда шығарады, немесе басқа да шығарады. Үшінші кезең, яғни сен өзіңнің рыногыңды қорға локальды рыноктарды іздедеді. Локальды рынокте отырамыз, яғни кім нені өндірмейді, мысал үшін Қазақстан машина шығармайды екен, яғни сол өзімді не тиімді тұстарын табады, яғни өздеріне тиімді тұстарды өндіреді тауарды. Міне қазіргі кезде Малайзия осы бағытпен Орталық Азияға, оның ішінде Қазақстанға да қызығушылық танытып отыр. Ал енді осы арада бір қосатын сөз, енді қазіргі кезде енді шындығын айтып өту керек. Егер екі елдің арасындағы сауда байланысы өткен жылы 246.5 миллион доллар болса, соның ішінде Қазақстанның экспорты 33.1 ғана болды. Ал енді міне 213 миллионы біздің яғни импортымыз болды. Яғни біз сонда Малайзиядан күнделікті тұрмыстық қажетке сұранысы бар тауарларды өнімдерді алып отырмыз. Көбірек аламыз. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Қазір онда мен келесі сұрағымды бізбен байланысқа шығып тұрған парламент сенатының депутаты Ғалиасқар Сарбаев мырзаға қойын деп тұрмын. Ғалиасқар мырза, жаңа спикеріміз дұрыс атап өткенде, шынымен де бұл Орталық Азия мемлекеттеріне қазір енді шынды айту керек, әлемнің барлық аумақтарында қызығушылық танытып жатқандығы белгілі. Мысалға осы Орталық Азиядағы бестікпенен Еуропа елдері де, ақш та, сондай ақ басқа да осы әлемдегі ірі мемлекеттердің барлығы Орталық Азияға қатты қызығушылық таныта бастады. Енді міне Малайзия мемлекетінің де біздің елімізге келіп, премьер-министрінің осы сапармен келіп, мына келіссөздерді тиянақтап жатқандығының өзі де көп нәрсені аңғартады. Және бұдан кейін біздің елімізден кейін осы Малайзияның премьер-министрі ары қарай мысалға Ташкентке де бармақшы. Бұл арада міне Орталық Азия елдеріне деген бұл да енді бізде бір жаңа бір қалыптасып келе жатқан экономикалық рынок ретінде бізге де бір мүмкіндіктер пайда болып отыр. Осы бағытта біз қандай мәселелерге назар аударуымыз керек ең алдымен? Біріншіден осы тәуелсіздік алған жылдардан бері біз Малайзия мемлекетімен жоғары деңгейде
президенттеріміз үш рет кездесті, парламентаралық ынтымақтастықта үш рет кездесті, үкіметаралық кездесулер 8 рет болған болатын. Мынау 9-шысы. Бұл жерде көп экономикалық мәселелерге қатысты болды. Жаңа алдындағы әріптестерім атап кетті. Бұл жерде басты мәселе логистика саласы. Себебі тауарлардың айналымы, оның бағасы, осының бәрі логистикаға байланысты болды да. Мына біз таяу шығыспен егер байланысты орнатсақ, мына оңтүстік шығыспен бізде байланысымыз онша жүре алмады. Себебі логистикаға байланысты көптеген тауарлардың бағалары үлкен болды. Соған байланысты олар жүрмеді. Бірақ кейінгі кезде әртүрлі мына әлемде болып жатқан сын-қатерлерге байланысты көптеген мемлекеттер өздерінің тауарларын шығару үшін жаңа логистика жолдарын іздей бастады. Сондағы байқағанымыз бұл жердегі мына Орта Азия мемлекеттеріндегі Қазақстанның геосаяси орналасуы бұларға көптеген пайда беретінін түсінді. Соған байланысты егер біз бұрын экспортқа жаңа шикі мұнай, қара металдар, геодезиялық, типографиялық аспаптар мен құралдар беретін болсақ, жаңағы баспа схемаларын, темекі, шикізаты, трансформаторлар жасап соларға беретін болсақ, импортта олар пальма майы, тұрмыстық техника, телефон аппараттар, маргарин, подшипниктер бізге берген болатын. Ал енді кейінгі кезде әлем бойынша Малайзия қазіргі кезде бүкіл техникаға салатын электронды техникаға салатын чиптерді шығара бастады. Яғни осы чиптер арқылы бұл әлемді жаулап алды. Бүгінгі күні Малайзия мемлекеті мына Американың инвестиция салып отырған, Америкамен қарым-қатынас сауда ынтымақтаста болып отырған 10 мемлекеттің ішіне кіреді. Сонымен қатар бұл мына әлемдегі мықты алпауыт мемлекеттерін беріп қатар Қытаймен де жақсы жұмыс жасап жатыр. Яғни бұл инвесторлар осы Қытайдың әлеуетін пайдалану үшін және жаңа логистикалар салу үшін бізбен жұмыс жасап жатыр. Жаңа бекер айтылған жоқ. Кейінгі кезде осы 2024 жылдың өзінде бізде 9 малайзиялық компания тіркелді жаңадан. Бүгінгі күннің өзінде біздің енді жаңа премьер-министрлеріміз өздерінің жаңағы дөңгелек үстелдерін өткізді, инвестор дөңгелек үстелдерін. Сойердің өзінде 17 жобаға 410 миллионға келісім шарттар жасалды. 7 меморандумға 350 миллион долларға келісім шарттар жасалды. Осының бәрі болашақта біздің экономикамызға, олардың экономикасына екі жақты пайда түсіретін жаңағы жобалар болды. Оның сыртында көлік логистика саласында біз қазір Куала-Лампур, Алматы Куала-Лампур жаңағы Air Asia X авиакомпаниясы жұмыс жасап жатыр. Ол жаңағы жетісіне төрт рет ұшып жатыр. Енді қазір біз Алматы Жита жаңағы бағыты бойынша жаңағы 5-ші дәрежені алу үшін солармен жаңа қарым-қатынас жасау үшін жұмыс жасап жатырмыз. Оның сыртында біз шарттық құқықтық база реттеп жатырмыз. Қазақстан мен Малайзия арасындағы 9 құжат қазір рәсімделген. Оның ішіндегі 5-еуі үкіметаралық, 3-еуі 3 меморандумға қол қойылған болатын. Осының бәрін қарап отырсақ, бүгінгі күні екі ел арасындағы бір-біріне қарым-қатынасы, тұрмыстық мәселелер, экономикасын жаңаға салыстыруға байланысты жұмыстар жүріп жатыр. Жаңа айтылды ғой, бізде Малайзияда бүгінгі күннің өзінде 1000-ға жуық біздің азаматтар тұрып жатыр. Оның 500-ден астам студент, 561 студенттеріміз бар. Яғни білім саласында да осындай жаңағы біздің іс-шараларымыз өтіп жатыр. Шынына керек екі мемлекет Қазақстан мен Малайзия ұқсаспыз. Оларда 33 миллион халық болса, бізде 20 миллион халық бар. Бұл жерде ұқсастығымыз біздің технологиямыз, олардың технологиясының төмен болуына байланысты кезінде. Яғни біз жаңағы шикізатты бердік. Біз мұнай берсек, олар өздерінің ормандарын берді. Яғни олар кейінгі 10 жылдың ішінде 8-9% ормандарын жаңағы шетелге шығарып, шикізат ретінде сол өздерінің экономикасын жүргізу үшін бүкіл орман шаруашылығын ағаштарды кесіп жаңағы берген болатын. Яғни сол арқылы бұлар қазір осы басқа экономика салаларында өздерінің жаңағы жұмыстарын жүргізе бастады. Болашақта ойлаймын, бұл жердегі Малайзияның жаңағы Қазақстанға келіп Орта Азиямен жұмыс жасауы бекер емес. Өзіңіз білесіз, Орта Азия
жаңа Германия, Орта Азия, АқШ, Орта Азия, басқа мемлекеттермен жұмыс жасай бастады. Осыны түсінді да, Орта Азияның рыногы, Орта Азияның логистикасы, Орта Азияның әлеуеті, болашағы бар екенін біліп, қазір бүкіл әлемдегі мемлекеттер соны Қазақстан арқылы өткізу арқылы, Қазақстанның әлеуетін пайдалану арқылы жұмыс жүргізгісі келеді. Яғни бұл жерде біз өзіміздің мүддемізді қорғап қалуымыз керек. Жақсы, көп-көп рахмет пікіріңізге, Ғалиасқар мырза. Енді қазір бізбен тағы да тікелей байланысқа шығып тұрған аймақтық қатынастарды талдау ғылыми зерттеу орталығының сарапшысы Қайрат Беков мырзаға да сұрақтарымызды қойып көрсек, Қайрат мырза, жалпы енді жаңа сарапшыларымыз негізгі бағыттарды атап өтті ғой, сонымен қатар жаңа да атап өткен қазір мына цифрлы даму бағыты қазір бүкіл әлемде жақсы дамып жатқандықтан және Ғалиасқар мырза да жақсы атап өтті, мысалға электронды өнімдер, тұрмыстық қажетті өнімдер, соның ішінде жаңағы әртүрлі мына қазіргі цифрлық жүйелерге қолданатын чиптарды жасау мәселесінде де Малайзияның өзіндік жаңағы қалыптастырған өндірісі бар екендігі қазір әлемге белгілі екендігі. Жалпы енді тағы да қандай салаларда біздің ынтымақтастықты дамытуға мүмкіндіктеріміз бар? Қайрат мырза. Бұл алдында айтылғандай, осы Малайзияның Қазақстанға экспорттап отырған тауарлары, пальма майы сияқты, содан кейін кейбір өнеркәсіптік тауарлар, соларды экспортын арттыру мәселесі, ал Қазақстаннан шикізат, сосын мүмкін кейбір ауыл шаруашылық өнімдерін экспорттауды ары қарай жалғастыруға болады. Себебі енді Малайзияның ақпараттық коммуникациялық технологияларды дамытудағы жетістіктерін әрине жоққа шығаруға болмайды, бірақ дегенмен де олар шетелдік компаниялардың, ақш-тың, Жапония компанияларының өндірістерін өз территориясына тарту, соның арқасында дамытып отыр. Өйткені екі мемлекет қанша ұқсас болғанымен Малайзияның географиялық орналасу ерекшеліктерін де ескеруіміз керек. Әрине. Жылы жерде әлемдік мұхитқа шығатын жолы бар дегендей. Сондықтан осы қазіргі сапардың нәтижесінде тағы қандай салаларды дамытуға болады деген кезде, мен осы сіздің сұрағыңызда айтылған оймен келсем, ол ақпараттық технологияларды дамыту, кейбір өндіріс түрлерін мүмкін өзімізге алып келу, немесе соны дамытудағы малайзиялық тәжірибені үйрену, солардан бір нәрсе үйрену, соған көбірек көңіл бөлсек жақсы болады деген айтқым келеді. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Онда келесі сұрақты бізбен тікелей байланысқа зум арқылы қосылып тұрған Ерсұлтан Жаңабаев мырзаға қойсақ, Қазақ Инвест ұлттық компаниясы акционерлік қоғамының бөлім басшысы. Жалпы енді Ерсұлтан мырза, жалпы енді мына бүгін екі жақты форумдар өтті ғой, жалпы осы форум барысында қандай инвестициялық жобаларға байланысты келісімдер жасалды, Малайзия жағы қандай жобаларға ерекше назар аударып отыр, Қазақстан жағы ұсынған жобалардың ауқымы қандай болды, осы туралы ақпараттармен бөліссеңіз. Иә, қайырлы күн, саламатсыздар. Бүгін мына форум аясында 350 миллион доллар жеті келісімге қол қойылды. Түрлі салалардағы келісімдер, жаңағы алтынды терең өңдеу, саяси жобалар бар, жаңағы тамақ өнеркәсібінің саласындағы келісім шарттар бар. Содан біздің алатынымыз енді озық технологияларды ендіру, қай салада болмасын, мысалы алтын кен өндіруде де озық дүние жүзінде озық технологиялар бар, Малайзияның қолданып жатқаны. Сол технологияларды біз қолдансақ, мысалы бір тонна алатын жердің екі тонна, екі жарым тонна алуға болады дегендей мәселелер, енді қарапайым тілмен айтқанда. Алдымызда әріптестеріміздің айтып кеткеніндей, біз бұл жеті меморандумның мен ғана шектеліп қалмай, басқа салаларды дамытуымыз қажет. Бұл салада Малайзияда кезінде мұнай өндіру компанияларымен жақсы жұмыс жасаған, кейін электроникалық жаңа тұрмыстық техникаға өтті, және Малайзия қазір дүниеде чипті өңдеп, электрондық чипті өңдеп экспорттайтын бірден бір елдердің бірі. Бізде елімізде ол потенциал әрине бар. Сол технологиялар бізде де енгізіп, алыс жақын көршілерімізге бізде электронды чиптарды, басқа да құрылғыларды экспорттап, содан елдің экспорт
экономикалық әлеуетін көтерсек болады жалпы. Негізгі назар аударатын бағыттың бірі осы дейсіз ғой. Рахмет пікіріңізге. Онда мен келесі сұрақты Сапарбай мырза өзіңізге қояйын. Жалпы енді жаңа айтып отырмыз ғой, бұл енді Азиядағы жолбас деп тегінен тегін аталған жоқ. Шынымен де экономикалық қарқыны қалыптасқан мемлекет қой. Жалпы енді осы мемлекеттің осы экономикасын дамытудағы біздің де мысалы экономикалық түйткілдеріміз көп қой қазір. Соны жөндеу барысында осылардың қандай үлгілерін біз алуымызға болады? Бірінші енді біздің жүйе мен Малайзия жүйесінің айырмашылығын бірден айтуымыз керек. Себебі Малайзия кезінде мынау Ұлыбританияның отары болған ел, Сингапур сияқты, сондықтан оларда мынау парламенттік жүйе күшті. Себебі премьер-министр басқарады, енді президенті бар дейіледі, оның ешқандай бір үлкен Сингапур сияқты рөлі онша үлкен емес. Ал енді бізде енді орталықтандырған бір мемлекет болған үшін кейбір мынау мемлекеттік басқару жүйелерінде де үйренеріміз бар деп айтар едім. Әрине экономикалық даму бұл екі жаққа келісімдерге сай жүзеге асады. Ал енді біз осындай еркіндікке жалпы саяси әлеуметтік басқаларды үйренсек болады. Мәселен жаңа ғылым дедік, кезінде бұл өте бір арқа қалған мемлекеттердің біреуі еді. Бірақ соңғы сол жылдарда әлгі ең биік кезінде ең биік ғимараттың екеуінде осылар салған, алдында тұрған еді. Яғни кейін жаңағы бүгінгі күндегі жаңа технологияларда жаңа чип деп жатырмыз, телефондар сияқтырмыз, сондайларды да бұлар өте жақсы өндіріп жүйеге асырып жіберді. Енді мен бәрібір сол әрине біз байланыстарды нығайтуымыз керек. Бірақ осы мынау логистика мәселесі біздің тауардың оларға баруына сәл кедергі жасады. Басында 600 миллионға дейін біз экспорт жасаған едік. Бүгінгі күнде сол азайып кетті. Неге? Себебі мәселен олар біздің неге қызыққан басында? Егемендікке шыққан кезде мұнайымыз, металымыз соларды алды да. Ал енді бүгінгі күнде олардың жаңағы тасымалдау несі, енді санкциялар арқылы болғаннан кейін тасымалдау қымбат болғаннан кейін көрші мемлекеттерден алып жатыр. Индонезияда, жаңағы араб мемлекеттерінен айтып тұрғанда не қылады, ол бізден ұзақ алып. Сондықтан мен ойлаймын, бұл екі мемлекеттен үйренерімізді, бір-бірімізге үйренеріміз мол, бірақ мынау егерде біз мынау Өзбекстан арқылы, Ауғанстан арқылы, Пакистан арқылы үнді мұхитіне шыға алатын жолды аша алсақ, осы бағытты дамытсақ, онда біздің сол Малайзиямен байланыстарымызға үлкен бір мүмкіндік ашылар еді. Өйткені бұл дәлізді мысалға қазіргі енді мына Еуразиялық экономикалық одақ елдерінде осы соңғы өткен отырыстарында осы мәселені талқылағандығы белгілі. Осы мына тіптен Белоруссиядан бастап Ресей, одан кейін Қазақстан, одан кейін Өзбекстан, Қырғызстан, солар арқылы Ауғанстанға шығу, одан әрі қарай және өзіңіз айтып отырған бағытқа қарай шығу мәселесі көтерілген болатын. Мүмкін осы қызығушылықты да олар назарға алып отырған шығар. Үнді мұхитына шығатын болсақ, біздің мәребіздікі болар еді. Жақсы. Онда келесі сұрақты мен Құрманғали мырза өзіңізге қояйын. Жалпы енді тағы да қандай тұстарынан біз осы үлгі алуымыз керек? Әсіресе мына өңдеу өнеркәсібін қалай бұл мемлекет тез жолға қойды? Бізде енді қазір үлкен мақсат қойып отырмыз ғой, өндірісті екі есеге дамытамыз деген үлкен мақсатымыз бар алдымызда. Қазір мемлекет басшысының өзі қойып отыр. Осы бағытта да біз осы мемлекеттен қандай тәжірибе алуымыз керек, қандай жақсы тұстарын үйренуіміз керек? Қазіргі кезде енді Малайзияның экспорттық потенциалы жылдан жылға артып отыр. Бірақ бар ғой, бұл енді оларда бірден қалыптаса қойған жоқ. Біз егер мысал үшін соңғы уақыттағы мәліметтерге қарасақ, Малайзияда көптеген зерттеу институттары ашылды. Көптеген зерттеу институттары ашылды. Соңғы 30 жылда мысал үшін көптеген зерттеу институттары ашылды, олар келді кәдімгі қалыптасты. Тіпті олар мысал үшін Америка Құрама Штаттарындағы әлемге ең танымал Рейндж Накропорушенмен де тығыз қарым қатынаста болды. Сонда олар қазіргі кезде осы зерттеу институттары әлемнің аймағында неге сұраныс бар? Және одан кейін әлемнің аймағындағы мемлекеттердегі инновациялық бар ғой, жаңа, яғни технология бар ма? Олар яғни өздерінегі өнімді қандай деңгейде өңдей алады? Егер яғни олардың өңдей алмайтын өнімдерін енді келді, яғни олардың өздері өңдей алады ма? Яғни олар қазір кезде осы соңғы уақыттары зерттеу институттарына назар аударып отырды, солардың пікірі негізінде әлемнің көптеген елдеріне өзінің технологиясын енгізді, және одан кейін сол елдерден олар өңдей алмайтын өнімдер, мысал үшін біз мұнайды толығымен өңдей алмаймыз ғой. Мысал үшін біз мұнайды толығымен өңдей алмаймыз. Біз енді кірісіп жатырмыз. Сонда олар яғни
мұнайдың қалдықтарының өзінен олар жаңадан өнімдерді көбірек шығарып жатыр. Шығарып жатыр, иә. Тіпті оларда, мысал үшін, олардың басымдарын қарап отырғанда, мысал үшін, Ресейдің өзінде 120-ның үстінде мұнай өңдеу зауыттары бар. Қазақстанда 3 қана мұнай өңдеу зауыты бар. Яғни Қазақстан мұнайды толығымен өңдей алмайды. Және мұнайдан, яғни күнделікті тұрмысқа қажетті тауарды шығара алмайды. Сондықтан да, яғни біз осы Орталық Азия мен Қазақстан олар сондай қызығушылық білдіріп отыр. Оның сыртында, мысалы үшін, Малайзия мен Өзбекстанның арасында осыдан бірінші жылдар бұрын кәдімгі инновациялық байланыс орнады. Олар келді, яғни енді алтынды өңдеуді олар, яғни Малайзияның технологиясын пайдаланды. Енді қарап отырсаңыздар, қазіргі кезде әлемдегі ең көп мұнайды экспорттайтын мысалы үшін Швейцария болса, одан кейін Америка Құрама Штаттары болса, Гонконг болса, солай кете берсе, қазіргі кезде солардың қатарына Өзбекстан да қосылды. Қазіргі кезде алтынды өңдеу жағынан алтынды өңдейтін және экспорттайтын алдын қатарлы елдердің қатарына қосылды. Иә. Ал енді Қазақстан оның қатарында жоқ. Бірақ бізде де алтынның қоры жеткілікті. Бізде де алтынның қоры жеткілікті. Сондықтан бүгінгі келісілген келісімшарттардың ішінде сол алтын өңдеу мәселесі де бар екен. Бұл енді қолға алынатын сала сияқты алдағы уақытта. Көріңіздер, яғни сонда Малайзиядағы кәдімгі экономикалық болсын немесе саяси ғылым зерттеу институттары болсын да, әлем қалай тыныстап жатыр, неге сұраныс бар, нені жасау керек, соны олар зерттеп, яғни әлемнің елдерімен байланысты осы негізде қалыптастырып отыр. Жақсы, бұл енді шынымен де бізге үлгі ретінде алатын жақсы іс екен. Қазір енді келесі сұрақты мен Ғали Асқар мырза өзіңізге қояйын деп тұрмын. Жаңа спикеріміз жақсы атап өтті. Шынымен де кез келген салада қазір енді біздің мемлекет басшысы да бұл мәселені өзекті ретінде көтеріп жүр. Мысалға ғылыммен бірінші сараптама жасап, зерттеулер жасап алып, содан кейін оны тәжірибеге енгізу керек, өндіріске енгізу керек деген мәселе қазір бізде өзекті. Бұл бағытта шынымен де осы Малайзия мемлекетінің тәжірибесі қазір бізге өте ауадай қажет екендігі белгілі болып тұр. Жалпы енді бұл елде сосын ағылшын тіліндегі оқу орындары көп екендігі белгілі. Әлем елдерінің сол Азиядағы көптеген мемлекеттердің жастары, біздің елімізде жастар сол мемлекетке барып қазір білім алып жатқандығы белгілі. Жалпы осы бағыттағы Малайзия мемлекеті мен Қазақстанның жоғарғы оқу орындары арасындағы байланысты өрістету уақытында қандай мәселелерге назар аударуымыз керек? Ғали Асқар мырза. Біріншіден біз мына Малайзия мемлекетін жақсы түсінуіміз керек. Ол көп ұлтты мемлекет, оның 60% мұсылмандар тұрады. Сол себептен бізде мысалы Орта Азияда көптеген мемлекеттер мұсылман мемлекеттері. Сол себептен олар мұсылман мемлекеттерімен қарым-қатынас ұстауды жоғары деңгейде ұстап отыр. Себебі 60%. Орада жаңа христиандар бар, буддистер бар, диасистер бар. Оның сыртында бұлардың жаңа ұстанып отырған мәселесі Қытай арқылы мына Ресейге, Еуропаға өзінің тауарларын біз арқылы шығару. Оның да саясатын біз жақсы білуіміз керек. Және Малайзияның біз жаңа айтып отырмыз ғой, алтын өндіреді, басқа өндіреді деп. Шынына келгенде Малайзия индустриалды аграрлық мемлекет. Яғни мына аграрлық шаруашылық саласына ерекше мән берген мемлекет. Ерекше мән беру керек. Және бұның ішкі өнімі жылдан жылға өсіп келе жатқан мемлекет. Оларға бір адам басына шаққанда жаңағы көрсеткіш жаңағы 10 мың долларды құрайды. Яғни бұл өте үлкен көрсеткіш. Оның сыртында жылдан жылға оның алтын валюталық қоры үнемі толықтырылып отырылады. Яғни бұны да біз ескеруіміз керек. Оның сыртында жұмыссыздық деңгейі 3%-дан аз. Яғни көптеген мемлекеттерде 4%-5%-ға жұмыссыздық деңгейі болса, бұларда 3%-ға аз. 3%-дан аз болады. Және бұларда бір айта кететін нәрсе, азаматтарды тұрғын үймен қамтамасыз ету 5%-дан аз. Яғни үйренетін нәрселеріміз бар. Яғни жаңа технологиялар арқылы бұлар өздерінікін салып жатыр. Енді оның сыртында жаңағы біз айтып жатырмыз ғой, жаңағы алтынды тек алтынға ғана тіреліп қалмауымыз керек. Бұл жерде кондиционер, радио, телеаппаратура шығаратын әлемдік мемлекеттердің бүкіл чиптерін осылар жасап жатыр. АСЕАН елдерінің ішіндегі ең автомобиль құрылысында бұл өз қолдарын алып жатыр. Бұрында жаңа Протон, Передуа, НАЗА, Хайком. Өздерінің көліктері бар, шығарып жатқан. Өздерінің көліктері бар. Осының бәрін қарайтын болсақ, яғни бұлар әрбір көп салалы жұмыстарды атқарып жатыр. Яғни біздің жаңағы біз бұл жерде бір нәрсені жақсы түсінуіміз керек. Біздің мемлекет басшысы 15 тереңдетіп өндіретін зауыттар салуымыз деп айтты ғой. Яғни бұлар соны орындап жатқан мемлекеттің біреуі.
Бізде соған келуіміз керек. Тек қана бірақ жақты болып қалмауымыз керек. Сол себептен бұл жердегі ең басты мәселе азаматтардың әл-ауқатын арттыру, жағдайын жасау бойынша Малайзия мемлекеті алдыңғы қатарда. Және бір нәрсені айтуымыз керек, қазіргі кезде, кейінгі кезде туризм саласы өте жақсы дамып келе жатқан мемлекет. Және бұл Қытаймен жаңа тікелей ынтымақтастықта жұмыс жасап жатқан мемлекет. Себебі өзіңіз қараңызшы, кез келген мемлекет Қытаймен жаңағы бәсекелестікке тұра алмайды. Ал Малайзия бүгін Қытаймен тең, терезесі тең болып тұр. Яғни үйренетін нәрселеріміз бар. Сол себептен мен ойлаймын, мына қызмет көрсету саласында бұларда 51% алып отыр. Қызмет көрсетуді біз көтеруіміз керек өз мемлекетімізде. Себебі бүкіл азаматтардың өмір сүру деңгейі, қабілеттілігі бәрі осы қызметтерге байланысты. Олардың жаңағы шығаратын өнімдері 50% болса, қызмет көрсету 50%. Яғни бұларда да жаңағы Малайзияның бір қарайтын нәрсеміз, олардың жаңағы табиғи тамақтар шығару жағында да бұлар алдыңғы қатарда, органикалық заттар шығаруда. Сол себептен біз осы аграрлы мемлекет ретінде біз осылардан өзіміздегі бар табиғи нәрселерімізді солар арқылы өндеп басқа мемлекеттерге шығаруды қарастыруымыз керек. Жақсы, рахмет пікіріңізге. Келесі сұрақты Сапарбайға өзіңізге қояйын енді. Ғылым білім саласында сіздер екеуіңізге де ортақ сұрақ. Жалпы жаңа ғылым білім саласында қарым-қатынастарымызға да бір баға бере кетсеңіздер. Біздің де біраз студенттеріміз қазір осы Малайзия мемлекетінде оқып жатыр екен. Жалпы бұл бағыттағы болашағы қандай байланыстарымыздың? Әрине өте маңызды, себебі жаңа Ғали Асқар айтқандай, бұл жаңа Ұлыбритания, яғни ағылшын тіліндегі мемлекеттердің қатарына кіреді. Олар қауымдастық дейді, 38 мемлекет бірлескен, сондықтан олардағы жүйе бір түрлі. Мәселен, сенің бір ұқсас, Ұлыбританияда оқыдың ба, Америкада оқыдың ба, Канадада оқыдың ба, Австралияда оқыдың ба, Малайзияда оқыдың ба, бәрі бір сияқты. Себебі талабы бір болады да. Сондықтан мен ойлаймын, бұл жаңағы жетістіктерінде болып жатыр, соның бір себебі де, оларда айырмашылық жоқ. Олар енді мынау өзіміздің сол малай тілі ғана болсын деген бір үлкен жаңағы талаптары сәл бәсеңдеу. Ағылшын тілі, енді олардың бәрі сондай ғой. Индия, Бангладеш, Пакистан, бәрі ағылшын тілі мемлекеттері, сондықтан оларда мүмкіндік көп. Әрине. Ал енді бізде енді соған ыңғайласып, мәселен сол жаңағы, мәселен Англияға, Америкаға бару оқу бізде қиынырақ болып, қымбатырақ болатын болса, біз мынау Малайзия мемлекеті, өзіміздің мұсылман мемлекеті, өзіміздің жаңағы тұрмыс тәрзіміз бір-біріне жақын, түрлеріміз де кейбір қазірде ұқсап кетеді. Сондықтан біз, мен ойлаймын, Малайзияны білім саласында, ал енді ғылым саласында болатын болсақ, біздің енді мынау біз ғылым министрлігінде де көп үлкен жұмыстар бар. Себебі, мәселен біздің жаңағы жастарымыз PhD дейді ғой қазір. Солар барып, сол Малайзияда барып жақтап келетін болса, бізде әлге дейін әлгі соны нострификациялау, аттестациялау деген нәрселер шектеулер бар. Мен ойлаймын, осыларды алып тастаса, біз Малайзиямен ғылым байланысы, ғылыми кадрларды байланыстары алмасу кеңейеді. Кейін сонда олардың да университеттерінің бізде филиалдарын ашу мәселесі осы. Әрине, енді ағылшын тілі деп қорықпауымыз керек, келсін. Басқа да мемлекеттердің, президентіміз айтты ғой, жаңағы Қонаевта бір үлкен оқу қабын түземіз десе, сол Малайзияға да өте ашу мәселесі қаралса жақсы болар еді. Сонда ғылыми байланыстарымыз нығаяды. Жақсы. Құрманғали мырза, сіз де қысқаша айта кетсеңіз. Малайзияның қазіргі кезеңдегі даму моделі, жалпы яғни бұл Қазақстанға емес, жалпы Орталық Азия мемлекеттері үшін өте ыңғайлы және тиімді даму моделі. Оның ішінде біз мана айттық қой, бірінші яғни импорт ауыстыру деп. Бұл яғни өте ең басты мәселе, яғни сонда мемлекет, яғни басқа елдердің импортына тәуелді болмайды. Сосын одан кейін, бірақ енді осы арада мындай сұрақ туады, Малайзияда яғни қазіргі кезде не жоқ па деген, проблема жоқ па деген. Малайзияда қазіргі кезде біз енді көптеген ағылшын тіліндегі басылымдарды немесе басқа не басылымдарды анализ жасап көрсек, контент жасасақ да, оларда мысалы үшін ұзақ уақыт бойы Қытай диаспорасы хотя оларда басым болды. Яғни бір кезеңде олар 28%-ға шейін барды. Қазіргі кезеңде олар 22%, егер мен ұмытпасамда 22%. Сосын әрі олар осы хотя олар жаңадан кейін сол Малайзиядағы Қытай компаниялары Малайзияның өзіндегі ақша айналымының
60-70% солардың қолында болды. Солардың, елігінде. Солардың елігінде болды. Кейінгілікте, яғни... Бұл да енді елдің экономикасына қауіпті өтіретін де мәселе ол бір жағы. Сондықтан да олар, яғни осы... Бұл мәселені реттеу қазір олардағы өзекті мәселе ғой, экономикалық қауіпсіздік тақтағы басқаларды қолғалды, соңғы 15 жылда осы мәселені реттеп, яғни бір жүйеге қойды. Және одан кейін Қытаймен арадағы көп деген келісім шарттарды қайтадан қарады. Қайтадан қарады. Яғни қазір кезде оңтүстік шығыс Азиядағы Қытаймен арадағы келісім шарттарды батыл түрде қайтадан қарастырып отқан мемлекеттердің бірі осы Малайзия болып отыр. Жақсы. Рахмет пікіріңізге. Шынымен де бұл да бізден үлгі алатын мәселе екен. Бізде мына 90-шы жылдарда қазір енді көп сыналып жүр ғой. Кейбір мысалы мұнай, газ, басқа да жаңағы осы шикізатты салаларда біз жасаған келісім шарттардың бәрін қазір қайта қарау дегенде мәселе жиі көтеріліп жататындығы белгілі. Бұл уақытта мысалға мына Малайзияның тәжірибесі бізге шынымен де үйренетін нәрсе екен. Онда бізге де алдағы уақытта қарастыру мүмкіндіктері болса осы мемлекеттің тәжірибесіне сүйену керек екен. Осымен қадірменді ағайын, біз бүгінгі хабарымызды аяқтаймыз. Тікелей эфирде тізгіндеген Еркін Байғабылұлы, қадірменді қонақтар, сіздерге де көп-көп рахмет. Өз пікірлеріңізді бөліскендеріңіз үшін көрермендеріміздің атынан ризашылығымызды жеткіземіз. Сау болыңыздар.